Табысқа жетудің ең маңызды формуласы адамдармен қалай қарым-қатынас жасауды білу, дейді Теодор Рузвельт. Тура осы сияқты өте көптеген тарихи тұлғалар қарым-қатынастың маңыздылығын дәйектейтін өз пікірлерін келтіреді. Расында да қарым-қатынас біздің өмірімізге және оның барлық саласына ықпал ететін бірден бір қабілет. Тіпті тұрмыста болсын, жұмыста болсын, егер біз қарым-қатынас құра алатын болсақ, бүкіл салада біздің өмір сапамызға, өнімділігімізге әсер ете алатын бірден бір қабілет. Дей тұрған мен осы қарым-қатынас құру қабілеті ең маңызды десек те, біз қаншалықты қарым-қатынас құра аламыз? Қаншалықты өзге адамға өзіміздің позициямызды, ойымызды, пікірімізді түсіндіре аламыз? Неге біз көп жағдайда түсіністік орнатқан сияқты боламыз, бірақ ол иллюзия болып шығады? Жеме-жемге келген кезде біз екі түрлі картина қалыптастырған боламыз. Неге жалпы адамдарға бірін-бірін түсіну өте қиын? Бұны түсінуде қандай кедергілер бар? Жалпы адамдардың осы бір коммуникациясында, қарым-қатынасында тағы қандай біз білмейтін мәселелер бар? Бірге жауап іздеп көрейік. Қарым-қатынас тақырыбымен, жалпы қарым-қатынас бұл қабілет және бұны игеру керек деген түсінік ең алғаш 2013 жылдары келе бастады. Енді бұл бір ерте сияқты болып көрінуі мүмкін бүгінгі күнмен салыстырған кезде, бірақ ол кезде мен үйленіп, отбасылы болып, оған дейінгі ол бауыр аға болған рөлдерімді айтып тұрған жоқпын. Үйленіп, отбасылы болып, балалы болып үлгерген кезім. Яғни өте кеш үйрендім. Былайша айтқан кезде басында тасқа да, тауға да соғып жүріп, әбден бір қателескеннен ғана барып, осы бір қарым-қатынасты үйренейінші деген ойға келдік. Және осы қарым-қатынасты үйрену барысында маған бірден бір көмекші болған, осы салада қатты бір атсалысқан ментор мамандардың бірі ол Ақан Мергенбай. Ол кісінің «Дайындықсыз үйленбе» атты осы бір кітабы. Бүгінгі серияның демеушісі. Бұл кітап негізінен әлі отбасын құрмаған немесе өзінің бала шағасына отбасы құру туралы бір мардымды кеңес бергісі келетін кісілерге арналған өнім. Бұл кітаптың өзі шамамен 4000-нан астам тұрады. 4500-4900 теңгеден сатылады, қателеспесем. Одан бөлек бұл кісілердің «Мен армандаған отбасы» атты курстары бар. Ол курс 6 бөлімнен 32 сабақтан тұрады. Ол сабақтарының ішінде де бұл кітапта қамтылмаған бөлек жаңа дүниелер ұсынған, яғни кітапты жай ғана онлайн курс қып түсіре салмаған. Оның ішінде өз алдына бөлек жаңа қарым-қатынасқа бағытталған, сол өзара түсіністік орнатуға бағытталған кеңестерімен өздерінің көп жылдық тәжірибесімен бөліскен. Курс кезінде 20 мыңның астам бағада 28 мың ба, 25 мың ба теңгеден сатылған. Мен нақты бағасын білмеймін. Мен білетін бағасы осы екеуін арнайы 8 минуттың көрермендері үшін 7900 теңгеден ұсынып жатыр. Және бұл ұсыныс бір аптаға шектеулі. Егер сізге қарым-қатынас тақырыбы өзекті болатын болса, онда өз біліміңізді осы бір өнім арқылы тереңдетуге шақырамын. Серияны мынандай бір сұхбаттан бастағым келіп, Черниговский есімді психолингвист ғалым бар, сол кісі қонаққа бір ғалымды шақырып, екеуі сұхбаттасып, мынандай сұрақ қояды. Адамдар бір уақытта бір тілде сөйлесіп отырып, қалайша бірін-бірін түсінбейді деген сұрақ қояды. Сол кезде келген қонақ ғалым ситуацияға мүлдем басқаша қарауды ұсынады. Я бы задал прежде всего вопрос: а как так получается, что мы в каких-то случаях друг друга понимаем? Вот что удивительно. Это, кстати, на самом деле удивительно. Сонда не айтқымыз келіп тұр деген кезде, біз әуел бастан коммуникация құрған кезде, яғни айтсақ та, жазсақ та, біз түсіністік орнауға бағытталып жатқан жоқпыз. Жалпы біздің әрекеттеріміз түсінуге емес, түсіндіруге бағытталған деп аражігін ажыратып береді. Шын мәнісінде біздің бүгінгі құрып жатқан қарым-қатынасымызға қарайтын болсақ, яғни сол қарым-қатынаста туындап жатқан конфликттерге қарайтын болсақ, көп жағдайда біз түсіндіргіміз келгеннен. Елестетіңізші, бір тарап түсіндіргісі келеді. Өзінің ойын, пікірін, уайымын, қорқынышын. Тура сол сияқты екінші тарапта өзінің әлемін, өзі қалай көріп тұрғандығын түсіндіргісі келеді. Екеуі де түсіндіргісі келіп тұрғандықтан ол жерде түсіністіктің орнамауы заңдылық. Ал егер осы екі тараптың ең болмаса біреуі, енді әдетте ересегі, есейгені түсінуге тырысатын болса, мүлдем басқа қадам жасайтын болса, онда біздің қарым-қатынасымыздың тереңдігі және сапалығы орын алатын еді. Мынандай бір мысалдан бастап көрейік. Балаларға қатысты Жан Пиаженің жасаған тәжірибелері бар. Бала бақшада балаларды екі шетіне, үстелдің екі шетіне отырғызып, орталарына үш түрлі түсті көбейтіп қояды. Сөйтіп екеуінен суретін салуын сұрайды. Екеу қалай көріп тұр, солай салады. Мысалы, қызыл бірінші тұрса, қызыл, сары, жасыл қып мен салып шығам. Сіз маған қарама қарсы отырған бала болатын болсаңыз, жасыл, сары, қызыл қып салып шығасыз. Өйткені сіз солай көріп тұрсыз. Ал енді бізден қарама қарсы отырған бала қалай көріп тұр, солай салыңыз дейтін болса, біз қайтадан өзіміз қалай көрдік, солай саламыз. Мүмкін кубикті біз ересек адам ретінде қазір түсініп, басқа адамның көзқарасынан 180 градусқа өзгеретінін түсінетін шығармыз. Бірақ қарым-қатынастағы кез келген конфликт, я бір ситуация тура осы кубиктер сияқты. Біз түсіндіру жолында жүрген кезде мен қалай көріп тұрмын, соны жеткізіп әлекпін. Ол қалай көріп тұр. Неге дәл осы ситуация оны осылай қозғады, осылай мазалады, мен түсінуге тырыса бермеймін. Ал енді қызығын қараңызшы.
Түсіндіру көбінесе ол сөйлеу болатын болса, түсіну ол көбінесе тыңдау. Яғни мен қарсы тарапты тыңдау арқылы оған оның уайымы маңызды екендігін, оның сезімі терең екендігін жеткізу арқылы ғана өзара түсіністік орнатылады. Тағы бір мысал келтіретін болсақ, қыз бала апасына телефон шалады. Сөйтіп апасына айтады, апа қараңыз мен қандай күшті сурет салдым. Мен мына жерде тау салдым, ағаш салдым деген сияқты. Телефоннан апасы көрмейтіндігінен ол бейхабар. Өзі қалай көріп тұрса, апасы да тура солай көру керек деп ойлайды. Немесе мынандай бір мысал, кішкентай ол бала туысқандарына немесе ата-анасына ренжіп, ашуланғаннан қазір мен көзімді жұмамда бәріңді қараңғыда отырып қоям деп айтады. Яғни өзі көзін жұмған кезде қараңғы болса бәрінде солай болады. Бұл мысалдар бізге бір мүмкін күлкілі шығар. Бірақ дәл осы эгоцентризм үлкендердің қарым-қатынасында да жалғасын тауып жатыр. Біз ересек болып, жасымыз 30-дан асқан болса да, есейіп жатқандығымыз шамалы. Есейіп дегеніміз не? Осы бір қарым-қатынаста қарсы отырған екінші тараптың позициясынан, соның ракурсынан ситуацияға қарай алу. Яғни соның бір кейбінін киіп көру, оның сезімін сезініп көруге тырысу. Сол арқылы тыңдау. Егер біз дәл осы әрекетті істей алатын болсақ, түсіндіру емес, түсінуге тырысатын болсақ, онда біз ол адамның позициясына қарай жылжи бастайтын едік. Қарапайым әке мен баланың конфликтісін алатын болсақ, ол бала қыдырам, мен достарыммен саяхаттайын дейтін болса, әкесі қауіпсіздікті ойлап қарсы болуы мүмкін. Енді осы жерде ол бала әкесінің қауіпсіздік ойлап тұрғандығын көре алмайтын шығар, бірақ әкесі өзі де жас болғандығын ұмытпай, сол баласының сол жерде бір бейқам күйде тұрғандығын сезіне алса, ол баласына мүлдем басқаша түсіндіретін бе еді. Мүлдем басқаша өзінің ойын, өзінің уайымын мүлдем басқаша жеткізетін бе еді. Және түсіндіру деген ол көп жағдайда тіл емес. Түсіндіру деген ол көп жағдайда сөз емес. Түсіндіру ол мүлдем басқаша жүзеге асады деп сенемін. Егер мен сол адамның позициясына тұра алған кезде ғана мен не айтып жатқандығымнан мүлдем басқа деңгейге көтерілемін. Әдетте қараңызшы, біз түсіндіруге тырысқан кезде мен не айтып жатқандығыма ғана мән беремін. Жоқ, бұл болмайды, жоқ, бұл жақсы, жоқ, бұл жаман деген сияқты мен не айтып жатырмын? Мазмұныма, контентіме ғана мән беремін. Ал егер мен тура сол айтып жатқан затымды бағанағы айтылып жатқан, кімге айтылып жатыр? Сол адамның көзімен қарай алсам, оның бағанағы кебінін кисем, соның орнына тұралсам, мен тағы бірнеше сұрақтарға жауап бере алатын едім. Ол мен сол затты қалай айтып жатырмын? Кімге айтып жатырмын? Қайда айтып жатырмын? Қашан айтып жатырмын? Яғни қосымша осы 4 сұрақ қосылған кезде ғана мен түсіндіруге емес, түсінуге тырысатын боламын. Сол кезде ғана менің қарым-қатынасым терең және қарапайым болады. Сол кезде ғана осы бір қарым-қатынастың сапасы менің өмірімнің де сапасына әсер ететін болады. Егер біз шын мәнісінде сол айтқымыз келіп тұрған дүниеден кімге айтылып жатқандығына қарай бағытталатын болсақ, оны түсінуге тырысатын болсақ, біздің не айтқымыз келетінде өзінің тиісті мекен-жайына, адресатына жетеді деген үміттемін. Ұтқыр ұғымдарды санамызға елата жүрейік.